қыздарды қатты ренжітеді екенсің. Бір анда салмақты болып отырайыншы, түр жасап алып. Иә. Не ол? Осы отырасың мен? Жоқ, үйде отырамын. Онда саған пікір айтатын келесі қатысушыны шақырайық дәл қазір. Ол кім? Кім? Ол әрине көрермен сағынған, сіздердің арыстандарыңыз сүйікті. Ал пікірін айтсын жалғасқа деген арыстан, кел. Нәтижесі жоқ. Неге жалғыз келгенімді сұрай жатармын, бірақ әуелі жалғасты сағындың ба, жалғасқа айтар сөзің? Жалғасты белден кетіп қалдық қой. Да? Не болды, не себеп болды? Жай, есті адам чет жағасын жаңағы. Қызат. Аттан қолады дей ма? Қызат қой еші. А, қызат бола ма еші. Сол жақтамай қалма, бірден ке болды. Дұрыс, атаман ба есе, аман есен ба? Атаман мен сәл, не оқу? Ат сөйлеп кетіп, дұрыстап шаппайсың ба деген жоқ па? Жоқ, шаппай жатып кетіп қалды. Сол, енді жалпы. Ал енді не болған жалпы, арыстан сіз жарнамадан кейін білейікші. Құрметті көрермен, арыстанның өміріндегі өзгерістерді және жалғастың тағы да бізге айтпаған құпия сырларын барлығын жарнамадан кейін талқылаймыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Мен жарнамадан оралды, қосылайық жобасы, бізде студияда арыстан, жалғас, әңгімені жалғастырамыз міндетті түрде. Ал сәлем хат келіп жеткен, сәлеметсіз бе Диана ханым. Мен Жаркент қаласынан хабарласып тұрмын. Қызылорда қаласында тұратын әкем Сейфулла мен анам Шолпан, бауырларым, туған туыстарыма сәлем жолдаймын. Інім Зейнулла мен жеңгем Ләйләнің келе жатқан туған күндерімен шын жүректен құттықтаймын дейді. Көп-көп рахмет хаттарыңызға. Ал бізде жігіттер, жігіттер, жігіттер. Диана ханым, бағана жалғасты көріп. Амандасуды ұмытып кеттім. Амандасуды ұмытып кеттім, мына көріп мен жалпы. Қатты сағын көтті кеттім, студияңда сағындық. Жалғас келем дегенде, мен де келгім келді шыны мен деші. Жалғасты көрмелі көп болды. Енді бір ошақта отқан бір жақсы араласып кеткен бір қатысушылардың бірі. Тем более бажан болып кеткен менің, жақсы араласып, қалжыңымызды жарасып кеткен, қатты сағындым бір жағынан. Жалғасты көріп, енді амандасуды ұмытып кеттім. Баршаларыңызға ассалаумағалейкум, рамазан айы мүбәрәк болсын, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Ой, рахмет, әмин айтқаның келсін. Арыстан, енді сен жалғыз келмедің бұл студияға, оны мен жақсы білем. Бірақ неге студияға жалғыз шықтың? Сол қызық маған. Мен енді бәрі сұрады енді, бірақ келдік, бірге келдік, бірақ сыртта күтіп тұр, бірақ кіргісі келмеді. Өйткені оның себебі бар. Қазақта мақал бар, қызға қырық үйден тыю дейді. Рас қой, оны бәріміз білеміз. Енді әркімнің тәрбиесінің салты, жалпы әр үйдің салты басқа дейді ғой. Сол себепті мен аттап кете алмадым. Өйткені сырға салынған жоқ. Біз әлі қыз бен жігіт болып жүріп жатырық. Сырға салғаннан кейін, екі жақ танысқаннан кейін алып ол жаққа келіп көрсетуге болады. Ал оған дейін ата-анасы да жалпы қыздың өзі кішкене қарсы. Мен де сол дұрыс деп ойлап отырмын негізі. Бірақ бірге келдік. Бәсе, өйткені мен көріп қалдым негізі студияның сыртында және қуанған болдым. Бірге шығады, қазір айтып береді деп. Енді қыз баланың ұялғаны енді дұрыс деп ойлаймын. Негізі өз басым дұрыс деп ойлаймын. Қолдайсың? Қолдаймын. Әрине, ол дұрыс. Өйткені сырға салынған жоқ. Алда уақытта салынады. Бұйырса, одан кейін шығара берсек болады деп ойлаймын негізі. Көз алдым. Түсінікті, жарайды. Орала жатармыз. Жалғас, сенен хабарың бар шығар, иә? Арыстан өзінің бұрынғы ғашығы сүйіктісіне қосылды. Хабар болғанда сол неден теледидардан көріп хабардар болып жатыр қой. Бажан болсаң да әңгіме шық база екенсің. Еш нәрсе айтпай үндемей-түндемей кетіп қалды маған айтпай. Енді мен де бұл жерде отыра алмаймын, ертерақ бажа болып кетіп па бір сіңлілері жоқ па? Алдағы уақытта. Сіңлі жоқ па дейді жалғыз? Сіңлілері жоқ па? Бар ғой, негізі көп. Онда таныстыра жатарсың. Әрине таныстырамын. Үміткер болып келсін, егер дайын болса. Құрметті қыздар қауымы, біздің жалғасты ұнатсаңыздар, көңіл күйлеріңіздің үнемі көтеріңкі болғанын қаласаңыздар, онда үміткер болып келіңіздер. Жалғас сіздерді күтеді, өйткені жүрегі бос. Иә, жалғас. Бос па негізі? Бос қой. Бос, бос. Рахмет келгеніне. Кете берейін ба? Иә, кете берсең болады, бірақ алдағы уақытта қайтадан өзіңді студияға шақырамыз. Аман бол, ауырма.
дегенде біраз көңіл күйімізді көтеріп тастады. Жалғасып па? Иә. Енді өзі позитивный жігіт қой, жаңа айтып отыр. Көрермендер де кішкене серьезный болды. Салмақты болсын. Салмақты болды деп айтып отыр. Енді дұрыс қой, бірақ енді мен ойлаймын эфирді сағынғаннан кейін қанша уақыт болды келмеді. Бір еркелігі сағынышы деп ойлаймын, енді уақыт өте келе ол басылады ғой бәрімізде де. Ал өзіңші эфирді сағынасың ба? Иә, сағынамын. Негізі осы айт сағыныштың айы болды деп ойлаймын негізі. Эфирді сағынып отыр. Ауылымызды сағындық, мамамызды сағындық. Енді елдегі жағдайға байланысты көп бір сағыныш көп енді. Сағынғаннан кейін келіп отырмын негізі. Енді біз екінші үйіміз болып кетті ғой. Иә. Любой уақытта есік ашық біз үшін, оны айтып отыр. Біз сол енді сол сөзге құлағымызға іліп алып, біз сағынған кезде бүйтіп келіп тұратын жайымыз бар. Иә, шынымен де құрметті көрермен, Арыстан өзі хабарласып, сіздерді қатты сағындым, жобаны сағындым, қатысушыларды сағындым, бір шығып, барып қайтсам, амандасып қайтсам бола ма дегендей өтінішін білдірді. Біз қуана-қуана қабыл алдық. Көп рахмет, бізді ұмытпайды, біз Арыстанды ұмытпаймыз әйтеуір. Иә, сосын алдағы мейрам келеді ғой, бұйырса, ұландар күні барлық жігіттерді осындағы ел азаматтарды құттықтаймын шынымен де өз атымнан. Сұлтан Бет, алдағы мейрам құтты болсын, жеңіс мерекесі құтты болсын. Сол. Тағы қандай жаңалықтарың бар енді? Жаңалықтар көп. Бұйырса енді алдағы қатар енді тізбектеліп тұр ғой, енді бірінші осылай істеу керек. Енді жаңалықтардың бірін айта кетейін. Айт. Алдыңғыдан кейінгі енді айтуға енді айту дұрыс деп ойлаймын негізі. Ата-анасымен таныстым. Арайдың ата-анасымен таныстық. Ол кісілер жылы қарсы алып алды, көрді, таныстық, күшті жақсы қарсы алды негізі өзінің ұлындай. Сөйлестік, енді не әңгіме болған айтпай қояйын, енді жақсы қабылдады. Бұйырса алда уақытта жоспарлар бар, болашаққа біле үлкен қадам жасайын деп жатырмыз. Енді нандай уақыт, нандай күні деп айтпай қояйын, өзіме де белгісіз. Бірақ енді осы елімізде жағдайға байланысты жағдайдан кейін сразу қолға аламыз деген үміттеміз. Жаңа енді айтып қалдың ғой, сырға салынбағаннан кейін студияға кіргізу бір түрлі дұрыс болмайды, оның туыстары бар дегенде, және ата-анасымен танысқанда олар да осыны айтқан шығар, саған жеткізген шығар, иә, осы ойын. Иә, мен дұрыс қабылдадым оны. Мен ойлаймын енді ол енді қыз бала болғаннан кейін әрине ол бірінші сырға салыну керек, одан кейін әкесінің үлкен кісілердің ата әжесінің батасын алу керек, одан кейін барып можно, да. Мен құптаймын. Құрметті көрермендер, енді сіздер инстаграм желісінде көріп жатырсыздар Арыстанның ғашығы, сүйіктісі кім екенін біз енді өзіміз студия сыртында көріп қалдық. Әттең кірмеді, бірақ енді жақын арада сырға салынып, сырғалым атанғаннан кейін міндетті түрде мен ойлаймын Арыстан уәдесін орындап осы жерге ғашығымен қол ұстасып келеді деп. Алда. Ал бізде көрерменнің пікірі, студиямызға хабарласқан жан, тыңдайық. Алло, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз өзіңізді. Саламатсыз ба, Дина ханым? Қайырлы күн, Сара ханым. Сіз өте жақсы жүргізесіз. Аша біздің Шымкенттің келіні, ол кісі де жақсы жүргізеді. Рахмет. Мен мынау Арыстан балама пікір айта істеп едім. Әрине. Арыстан балам ең алғаш келгені есімде, мен өзі қырғыз ұстаз болған адаммын. Арыстанның сөйлеу мәнері басқа, өте жақсы бала Арыстан. Оны үстінде отырған жаңадегі балдар қарсы шықты сол кезде. Мен сонда жүрегім ауырды. Арыстанның сөйлеу мәнері басқа, басқа ешқандай ой жоқ. Ақ көңіл, өте жақсы жігіт. Құда қаласы бақытты болсын, өзінің серігін тапсын деймін. Әумин, рахмет көп-көп. Рахмет, рахмет, рахмет. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Тікелей эфиріміздің нөмірі көрсетілген, сіздер де бізге қоңырау шалып, пікірлеріңізбен бөліссеңіздер болады. Біз әрқайсыларыңызды қуана-қуана қосылайыққа қосатын боламыз. Ал Арыстан, көрерменнің тілегі де әлеуметтік желіде де жазылып жатыр, былай да айтылып жатыр, бақыт тілеп жатыр. Иә, әңгіме болып жатыр, неше түрлі пікірлер келіп жатыр. Біреулер қолдаса, біреулер по-любому енді негатив бар. Неге сен үйтесің, бүйтесің, бұрын соңында былай былай, мен қалай бар солай айттым, енді көрермен қалай қабылдаса өздері біледі. Бірақ енді осы өмірде қуаныш пен қайғы, жамандық пен жақсылық бәрі бірге жүреді ғой, ол деген дұрыс деп ойлаймын негізі. Енді әркімнің өз пікірі өзіне, болашақта енді іспен дәлелдейміз, сол кезде олардың ойы өзгереді деген сенімдемін.
Ал енді Арыстан, менде мынандай бір сұрақ туындап отыр. Арай, жалпы енді қатты публиканы сүйетін қыз емес, менің түсінгенім бойынша. Ал сен енді әлеуметтік желіде болсын, былай да танымал жандардың қатарындасын, сені көпшілік танып жатады, қыздар жиі жазып жатады. Қатты сені қызғанбай ма? Оның тарапынан саған деген қызғаныш жоқ па? Жоқ. Егер де жаңа танысып атсақ, жүргенімізге бір 6 ай, бір 1 жылдай уақыт болса, қызғанатын еді. Ол ондай жастан өтіп кетті. Ол мені жақсы түсінеді, көзі жетті, мен адал екеніме сүйетіме, мен оған кәдімгідей көзім жеткізіп тастағанмын. Біздің жобаға келіп сүйетінді дәлелдедім дейсің ғой. Иә, былай да дәлелдедім, былай да дәлелдедім. Негізі көзі жетті деп ойлаймын. Негізі ол қызғанбайды қазір. Ол барлық жағын дұрыс жағынан түсінеді. Былай қарап отсаң, ақыл тоқтатқан бір қыз деп айтсам да болады негізі. Түсінікті, түсінікті. Және қызғанбаса жақсы, керісінше сені қолдап үнемі көмекші болды. Басында болды енді, қыз бала қызғану енді. Қазір де қызғанады енді, былай-былай. Бірақ орнымен де сілейш күманда емес та. Бірақ қызғанады сәл-сәл. Бірақ бұрынғыдай емес. Егер де бұрында енді қатты қызғанады. Енді қыз бала болғаннан кейін орынды деп ойлаймын негізі. Ал ата-анасымен танысуға барайын деп жатқан кезде қобалжыдың ба? Мен қобалжыдым. Менде видеолар бар негізі, бірақ кейін бір жіберерім енді. Ұмытып кеттім бағана. Сол сәтпен бөлісейін дегім. Бір өте бір жігіт үшін бір естен кетпес, бір есте қалатындай, бір мәңгі бақи есте қалады. Сол датаны жаттап алады екенсің, қай күні екенін прямша жаттап алады екенсің прям. Қобалжу болды, үйіме отырмыз, келдік бәрімен, дастархан басына отырмыз. Бір жарты сағаттай мен бастай алмай отырдым ше. Бастай алмай отырдым, бүйтіп қарап қояды, бүйтіп қарап қояды. Енді мен арайға қарап қоямын, бабасы маған қарап қояды, бүйтіп бір сөйтіп, әйтеуір телевизорға қарап қояды, бір күліп қоямыз әйтеуір ше. Бір жарты сағаттай отырдық, сосын мен тұрдым да барлық немді бастап, бүйтіп ешқашан қобалжымағанмын негізі мен. Сол кезде қатты қобалжындым ше. Кәдімгі барлық жігерімді салып тұрып, үх деп тұрып бастадым. Одан кейін ары қарай кетті. Барлық ойымда ішіндегі нәрсені айттым. Олар дұрыс жақсы қабылдады. Түсінікті. Студияға хабарласқан, қосылған тағы да бір көрермен бар екен, тыңдайық. Алло, сәлеметсіз бе? Алло. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз өзіңізді. Қайырлы күн болсын. Саламатсыз ба, Диана ханым? Қайырлы күн. Диана, саламатсыз ба? Амансыз ба, сәлеметсіз бе, Насипа ханым? Түркістанға жалын сәлем жолдаймыз. Жақсымыз, жақсымыз. Оразаларыңыз қабыл болсын. Бірге болсын. Сұлтан Бенкеден сәлем. Жақсы көремеқларды. Рахмет, рахмет. Сіздерге рахмет. Мен мұна... Мұна балама нем бар еді. Мен қызымен қоса қарсын. Бақытты болсын. Жүді жақсы бала бол. Өте жақсы көрем бұл баланы. Рахмет сізге. Түркістанға жалын сәлем жолдаймыз. Аман болыңыздар. Енді қазіргі апаттан көптеген отбасылар зардап шегіп қалды. Сабыр тілейміз, ел болып аман есен осы мәселелер шешіледі деп ойлаймыз. Және бізде онлайн байланыста Арыстан енді қатысушылар бірінші болып пікір айтатын Дарина. Дайындал. Рамазан айы ғой, бір-бірлеріңізге деген өкпе реніштің барлығын ұмытатын сәт деп ойлаймын. Дарина өшір деп жатыр ғой. Дарина? Алло. Кімді өшір деп жатсың? Нені өшір деп жатсың? Микромолавканы өшір деймін. Тамағы уақыты болып жатыр ғой сіздерде. Арыстан, сәлем. Сәлем, қалайсың? Қалай. Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Күшті барлығы. Дарина, мен айтып жатырмын, енді қасиетті ай ғой, бір-бірлеріңізге деген өкпе реніш болса, барлығын ұмыту керек, жақсы араласып кету керек ары қарай. Кем дегенде сыйласу керек. Жоқ, Арыстан, я никогда не обижался. Ең бастысы осы. Біз оның алдында сөйлестік, я айттық. Қандай жағдай болса, дос боламыз, сәлемдесу түзу болады. Онда жоқ ешқандай типа Арыстанға там против и тому подобное. Наоборот, Арыстан үшін қуаныштымын. Көп көрімдер айтты, Арыстан дайын емес отбасы құруға. Міне дәлел. Кімен араймен қосылды. Очень рада. Бірақ та Арыстанның бір сөзі ұнаған жоқ.
он алдына этот эфирге шыққаннан айтты, менің қызым тәрбиелі осы осы халқының алдына шықпай деп, яғни біздің жобада отыратын қыз. Қай естілмей қалды. Осы жаман әсерде естілмей қалды. Ол тәрбиесіз. Дарина қандай пікір айтты екен, қызық, өйткені естілмей қалды. Мен примерно түсіндім негіз. Не айтты? Енді ол айтып отыр ғой, енді жаңа инстаграмды қозғап отқан шығар негізі. Бірақ ол инстаграмды менің қалауыммен салынды. Ол оған да айтқан, инстаграмға салмай ақ қояйық, енді тағы андай көп адам қарайды ғой не дегенмен. Осы мен айттым, енді мен как-то инстаграмға сурет салмасам, енді как-то өтірікші болып қаламын да. Сол себепті бір суретімізді салып қояйық хотя бы. Мен ел көрсін, білсін кім екен. Мен сөздерім рас екен білсін деген сияқты. Бір суреттерімізді салдық, ода тұрған ештеме жоқ деп ойлаймын. Ол жақта біз бір ұялатындай ештеңе істеп тұрған жоқпыз. Жоқ. Жоқ, әлі сөйлеп отырсың ба? Вечно когда я хочу, да, хочу. Вы кажется, сеть тупит. Ал енді айт. Көрінді сеттің өзі қарсы болса қандай сен? Туф қойш. Получается, арта айтты ғой, типа, менің арай осы жоба келмейді, өйткенің тәрбиесі жақсы, яғни осы эфирде отырған қыздар барлығы тәрбиесіз. Мен олай айтқан жоқпын, осы жерде сөзіңді бөлейін, сен ары қарай жалғастырмай ақ қой, тәрбиесіз деген жерінен бөлейін, өйткені мен тәрбиесі деп ешкімді айтқан жоқпын. Сол себепті бір-бірімізді бүйтіп өтірік күйе жақпай қояйық, мен тәрбиесіз айтқан жоқпын, рамазан айында ұрыспай қояйық, сен басында күшті пікір айттың, соны мен қалайық. Екеуміз бір-бірімізді жек көретіндей, ондай бір тәрбие, анау-мынау деп бірден айтатындай ештеңе істеген жоқпыз, арамызда бәрі нормально. Нет, Арыстан, я хотела тебя другого выслушать. Дарина, мен саған түсіндірейін, мәселе былай болды. Мен айттым, үміткер ретінде сенің ғашығың біздің жобаға келеме деген кезде, жоқ, ол жерде, ол осы жерде отырып, қатысушылармен сөз таластырса, отбасы оған ұрсат, сондықтан келе алмайды дегендегі келтірген еді негізінде. Мен сұраған кезде. Мен ондай қыз емес, ол бірдеңе сөйлесе, ол үндемей қоя салады, ұрсып отыратын сен сияқты емес ол. Сен енді өз пікіріңді добивать етесің мысалдашы, өз ойың толық жеткізесің, ол мына жақта ұрсып отырғысы келмейді, просто так үндемей хорошо сенікі дұрыс деп кете беретін адам ол кім болса да. Ал бізде онлайн байланыста Рамазан, Рамазанның пікірін тыңдайық. Иә, Рома. Рома, Рома, Рамазан. Ассалаумағалейкум, Рома, қалайсың? Арыстанға пікір айтамын дейтіндердің барлығының желісі ұстамай жатыр ма, не болып қалды түсінбедім. Шынмен де енді үміткер ретінде біз шақырып көрдік, бірақ сен бірден кестің, жоқ келмейді, мен сол үшін жобадан шығып бара жатырмын деп. Ал егер ол үміткер ретінде келсе, сен жобада қалатын едің? Егер сондай болып жатса ма? Егер, иә. Әрине қалатын едім, бірақ енді наоборот болып қалды, сол дұрыс деп ойлаймын негізі. Өкініш жоқ? Өкініш жоқ. Ең бастысы? Ең бастысы өкініш жоқ, қуанышқа орай оның бәрі өкініш жоқ, самое главное. Енді Арыстан, қандай жоспарларың бар? Қазір немен айналысып жатырсың? Уақытыңды қайда арнап жатырсың? Қазір енді үйдеміз, жалпы уақытымды дайындыққа арнап жатырмын деп айтсам да болады. Алдағы уақытта енді адам болғаннан кейін тірі адам тіршілігін істейді. Болашақта енді қаншама жоспарлары бар. Көбісі айтады, қалжыңдап, ой, сен не серьезный деп ойлайды. Енді мінезім сондай, бірақ енді ол мінезден жаймен-жаймен кішкене серьезныйлыққа бет бұрып жатыр, өйткені бұл жерде уже үлкен қадам басып жатырмыз да. Отбасылы өмірге. Өйткені енді әке шешесімен танысып жатырмын, уже қайын жұртпен танысып жатырмын, енді олардың алдында бір аржындап бүйтіп жүрсең, олар не серьезный қабылдайды. Сол себепті бір үлкен қадам жасап жатқаннан кейін өзімді қолға алып, бір үлкен бір ересек өмірге, отбасылық өмірге деген сияқты. Жайық пікір айтам дейді студияға кіріп. Ал Жайық, біз сені күтеміз, сен қайдасың? Тезірек кел. Жарайды, енді отырайын. Негізі, былай ғой, бағана эфирде келдім. Амандасатын адам амандасады ба негізі бірінші? Амандасатын, амандасуға тұратын адамдар бар, негізі Арыстан түсінесің, амандасуға тұрмайтын адамдар бар.
сен өзің негізі алдында эфирден шықпаған кезде көбісі жазды да маған. Тоқта, мен сөйлей алайын, сен бағанда мен сөйлеп отырсың ғой. Сен бірінші амандаспайсың ба? Давай, давай, давай. Айтып отырмын. Мұсылмансың ба негізі? Адамдар бар. Жоқ, мұсылмансың ба негізі? Арсам. Жоқ, негізі мен саған сұрақ қойдым, мен сенен сұрасқан жоқ. Айтатынды айтам. Хорошо, жарайды. Айтшы. Айтасың. Хорошо. Алдында Арстан эфирден шығып барған кезде Диана ханым көрдіңіз, нақ бәрі жазып отырды, нақ барсаң ренжіп қаласың. Мен ренжитінде бұл жерде қыз баласы емеспін ғой енді. Бірақ көңілім түскені бар да Арстанға. Осыған дейінгі жағдайда Арстан бір қиын ситуацияға түсіп қалған болатын да, одан да қатты қиын. Сол кезде мен Арстанға хабарласып жағдайын білген кезде қасында жүрдім ғой, басы қасында. Сол кезде телефон көтермей, менен алшақтап кішкене қасында Нұрали бар деген сияқты. Негізі Арстан, бірақ сөз айтайын, негізі дос болуға тұрмайтын адам екенсің негізі. Достықтың қадірін түсінбейді екенсің. Сондықтан мен саған болашаққа айтайын, достарыңды, болашақ достарыңды сыйлап жүретін бол. Сол мен саған айтатын. Молодец. Бағана амандасуға байланысты айтатын, амандасатын адамдар бар, амандаспайтын адамдар бар. Хорошо, молодец. Дұрыс. Рахмет жайық пікіріңе. Бара ғой енді. Болды ғой, айтатынды айттым ба? Және дәл қазір құрметті көрермен, бағдарламаның басында айтқан едім, студиямызда тағы да бір қонақ болады деп, осы сәтті пайдаланып студияға Нұралиді шақырамыз. Нұрали? Нұрали, қош келдің, көргеніме қуаныштымын. Құрметті көрермен, енді сіздерге бос сөз болмасын деп сөзіміздің дәлелі болсын. Мінекей студияға келді, барлығын айтуға дайын. Сіз білмейтін, біз білмейтін қандай құпия, сыр бар. Және Арыстан мен Жайықтың арасындағы мәселені талқылау керек сияқты. Өйткені екі жігітіміз бір-біріне ашулы, тіпті ауыр сөздерді де айтып жатыр Жайық. Астарында бір мән жатқандай, мүмкін шынымен біз білмей қалған бір мәселе бар шығар. Нұрали, енді осылай болып қалды, уақытыңыз шектеулі болып қалды. Дәл осы уақытта студияға келсең, өзіне арнайы уақытты арнаймыз. Және саған қолқа салғым келіп тұр. Домбыранды алып келесің, өйткені ертең Отан қорғаушылар күні бізде мереке. Бір әсем әдемі күйін орындап берсең, Арыстан, мүмкін сен бір әу деп ән айтып жіберсең. Болды, болды. Иә, онда екеулеріңізді де ертең күтемін. Құрметті көрермен, бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Қосылайыққа қосылып жүріңіздер. Ертең мерекелік шығарылымда сіздерді күтеміз. Еуразия бірінші арнасында міндетті түрде келіңіздер. Қазір Сұлтан Бенден әдемі ән. Жүрек майда жалай, бар меген бізде ынды зарай.
ішінде топ қарағай, уәделескен көзіңнің мөлдірі.